Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен инвестицияларды тарту және инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі өңірлік кеңестің кезекті отырысы өтті. Онлайн режимде өткен жиында инвест жобаларды жүзеге асыру барысында туындаған қиындықтар мен тұралап қалған жобаларды қайта іске қосу мәселелері талқыланды. Бүгінде облыста қолға алынған ірі инвестициялық жобалардың қатарында асфальт-бетон зауытының, жылыжай кешенінің, кірпіш зауытының құрылысы бар. Бұған қоса индустриялық аумақ, көлік-логистика орталығы, ірі көкөніс қоймасы, спорт кешендері мен төрт жұлдызды қонақ үй құрылысы жобаларын жүзеге асыру жоспарланған. Орал қаласында жылы аялдамалар орнату жыл соңына дейін атқарылуы тиіс жобаның бірі болатын. 17 участокта СПК оформлесін бердік, инвестор жұмыстары жүргізіліп. Биылғы жылдың аяғына шейін екі астаналықтың қою жоспарлап отырмыз. Басқалар ше? Инвесторлар бар ма? Инвестор СПКмен бірге. Келіссөздер жүргізіліп жатыр. Қазір таңда жаңағыдай 17 земельный участок уже на стадии оформления. Сейчас вот обсуждаем этот вопрос с инвестором. Өңір басшысы қала әкімдігі мен Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының жұмысын сынғалып, жылы аялдамалы орнату жұмыстарын жеделдетуді тапсырды. Быстрее надо ставить уже. Жылы аялдамалар орнату туралы айтқанымызға бір жыл болды. Әлі сөзбойдаға салып жүрсіңдер. Бар болғаны екі аялдамаға қатысты мәселе шешілген. Сонда қалғанын қыс біткенде тек әдемі көрініс үшін қоясыңдар ма? Кәсіпкерлер үшін тиімді ұсыныс дайындаңыздар. Қараша айының соңына дейін инвесторлар табуды тапсырамын. Жұмысты ширату керек. Ғали Есқалиев әлемдік мұнай нарығында қалыптасқан жағдайдың мұнай-газ саласында инвестициялардың төмендеуіне әкеліп соққанын атап өтті. Қазіргі таңда мұнай-газ саласына басқа салаларға инвестиция тартудың маңызы артып отырған жеткізді. Осы ретте ауыл шаруашылығы саласында қолға алынған қуаттылығы жылына 7000 тоннаны құрайтын сүт тауар фермасы жобасының маңызы зор. Құрылысы осы айда басталатын кәсіпорын келер жылдың күзінде іске қосылады деп күтілуде. Ал қала маңындағы ірі жылыжай кешенінің құрылысы қарқынды. Жалғыз кедергі электр қуатын жеткізуге қатысты туындап отыр. Өңір басшысы бұл мәселені шешуді облыстық энергетика басқармасына тапсырды. Кеңесте тұралап қалған инвест жобалар туралы да сөз болды. Соның бірі Батыс Марқаламп ет өңдеу кәсіпорны. Батыс Марқаламп білесіздер, біздің ана кейбір тұрғындарымыздың алдында бере жақтары бар. Біз былтыр айтып едік, инвесторларды табамыз деп, бірақ шыны керек жұмыс созылып кетті. Енді міне қажетті соттың шешімі шықты. Осы кәсіпорын реабилитациядан өтеді, яғни он қарыздары сот арқылы тек шешілетін болады и жұмысын бастап кетуге мүмкіндік беріп жатыр. Енді нақты инвесторлар табылса, бұл кәсіпорынды біз жылдың аяғына дейін іске қосуымыз керек. Жыл соңына дейін Бәйтерек ауданы аумағындағы ірі бордақылау кешені қайта іске қосылмақ. Жоба жаңа инвестор табудың арқасында қайта жанданбақ. Ал газ анализатор өндірісі кәсіпорны мен квант жиһаз фабрикасының құрылысында іркіліс жоқ. Қос нысанды желтоқсан айында іске қосу көзделіп отыр. Бес әлеуметтік бастама аясында Орал трансформатор зауыты индустриялық колледж студенттеріне арнап 300 орындық жатақхана салуда. Болашақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі политехникалық колледж үшін 150 орындық жеке жатақхананың құрылысын бастады. Нысан келер жылдың қыркүйек айында тапсырылуы тиіс. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.